Мінекей, жарнамадан кейін қайтадан оралдық. Бүгін 3-ші қараша. Бүгінгі күн қалай басталды өзің? Несімен ерекше деп сұрады. Сен үшін қалай басталды? Мен үшін жақсы басталды. Керемет күн келген, кептеліссіз, кешіккен жоқпын өздеріңіз байқағандай. Демек, бүгін сәтті күн. Сәтті күн. Ал енді біз кезекті біздің нумерологымызға берейік. Бүгінгі күн несімен ерекше. Айнұр ханым, қайырлы таң, саламатсыз ба? Қайырлы таң, қалдыңыз қалай? Жақсы, жақсы, рахмет. Бүгін барлығы жақсы. Ал енді үшінші қараша қандай сырды жасырды? Бүгін күндеріңіз сәтті басталды деп жатыр ғой. Айтып жатырсыз ғой, иә. Біріншіден енді қазір қарап жатырмында сіздерге, иә, екеулеріңізде жасыл түс бар екен. Сондықтан күндеріңіз дұрыс басталып жатыр сіздерде. Сондықтан бүгін күніміздің түсі жасыл. Және де жасылдың түрлері. Бүгін табыс табатын күні, ақша күні, сондықтан міндет түрде ақшаңызды көбейтуге бір әрекет жасасаңыз, өте маңызды. Ақшаңыз өсу мүмкін бүгін, сондықтан ойлаңыздар, қай жақтан қандай қосымша бір жобалар болды. Тойға тапсырыс келеді дезіңізші бүгін. Мұқият болыңыздар, бүгін қоңырау шалып сізге тойға тапсырыс келеді. Иә. Демек, екінші тойымызды бүгін аламыз. Жаңа жобаларды бүгін бастамаңыздар. Енді бүгін күнге осындай план қылып осы күнге қойсаңыздар, онда бастауға болады. Бірақ та бүгін түсіп, тек қана осы бүгіннен бастап, ойыңыз бүгін келіп, бүгін бастауға керек емес. Оны басқа күнге қалдыратырыңыздар, иә. Бірақ та план бойынша бүгін бастайын деп ойлағыңыз болсаңыздар, онда бастаңыздар. Және де бүгін бір ойлар келуі мүмкін. Жаңа жобамен, жаңа жұмыспен, жаңа ой деген, иә. Соны жазып алыңыздар, өте маңызды ойлар келу мүмкін бүгін. Ертең күні жақсы табыс алып келетін ойлар келеді бүгін. Және де күнімізді бүгін, енді болады ғой, қазір көбінесе адамдар, енді тек қана студенттер емес, қазір бәріміз оқып жүрміз, өмірімізде көп информация болып жатыр, сондықтан оқу деген көп. Мыйыма қонбайды деп айтсаңыздар, бүгін қонатын күні деп айтсақ болады. Бүгін кітап оқу керек екен бүгін, иә? Иә, міндеттерде кітап оқыңыздар, курстарды өтіңіздер, және де мұғалімдармен араласаңыз өте жақсы. YouTube-тан көріңіздер, өзіңізге керек бір информациялар бар болса, иә, онда бүгін көруге болады, өйткені бүгін оны 100%-ға өзіңізге аласыз. Қабылдауға біз дайын боламыз, иә? Барлық адамдар дайын болады. Бүгін сондай күн екен. Көп-көп рахмет, Айнұр ханым. Сондықтан оқыңыздар бүгін. Рахмет, оқимыз. Кітап оқимыз. Кітап оқимыз.